Сәлем қыздар, қайырлы күн, қайырлы кеш, қайырлы түн баршаңызға. Қалдарыңыз қалай? Әдеттегідей мен Айнагүл Жаманбай. Мен дәмді тамақтанып, жаттығу жасап, қиналмай арықтағым келсе, онда каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, жүрекшені басуды ұмытпа. Мен бүгін барлық қыз-келіншектерге, жаңадан босанған аналарға қандай жаттығу жасауға болады, қандай жаттығу жасауға болмайды, осы жайлы айтқым келеді. Жалпы кез келген қыз-келіншек босанғаннан кейін өзінің артық салмағы бар денесін қабылдағысы келмейді. Артық салмағы бар денесін жиіркеніп тұрып қабылдайды. Ол біршама ағзаны қабылдамағаннан кейін ол біршама стресске, депрессияға алып келеді. Бірден баяғы қаз қалпына келгісі келеді, немесе жылма-жыл босанып, артық салмақтан арылып үлгермей, екінші, үшінші, төртінші баланы дүниеге алып келіп, аяқ ауыр болып, дүниеге алып келіп, сондай периодтарды бастан өткізеді және ұзақ уақыт депрессияға, стресске кіріп кетеді. Яғни артық салмақты кез келген қыз-келіншек ұнатпайды. Солай ғой қыздар? Және жаңадан босанған аналардың ең үлкен қателіктерінің бірі ол жалпы қандай жаттығу жасауға болады, қандай жаттығу жасауға болмайды. Соны білмей ютубтан немесе тиктоктан, инстаграмнан, жалпы интернеттен кез келген жаттығуды қарап жасай бергені бұл үлкен қателік болып саналады. Жаңадан босанған аналар, сіздер бірден жаттығу жасауға кіріспеңіздер. Ең алдымен сіздер өздеріңіз дайын болу керексіздер. Жаттығу жасауға сіз дайынсыз ба, дайын емессіз бе? Оны ағзаңыз шешеді. Сіз босану деңгейі қандай болды? Жеңіл түрде өтті, немесе ауыр түрде өтті, немесе кесір тілігімен босандыңыз. Осының барлығы бізде рөл атқарады. Егер де сіз кесір тілігімен босанған болсаңыз, сізге өкінішке орай көптеген жаттығулар болмайды. Өзіңіз білесіз, кесір тілігімен босанған аналар жалпы 3 айға дейін жүріп тұруы қиын болады. Жаттығу былай тұрсын, баласын әрең көтереді. Яғни әркімге әртүрлі. Ал өздігімен босанған қыз-келіншектердің өздері де бастапқы кезде разрыв болуы мүмкін, трещина болуы мүмкін, әркімге әртүрлі. Бастапқы 2-3 айға дейін оларды жүре алмайды. Тіпті босанғаннан кейін бірден марафондарға жазылып кетеді. Біздің марафонда босанғаннан кейін бірден қатысуға болады, бірақ оларға арнайы тапсырмалар беріледі. Яғни барлығына бірде сен жаттығу жасайсың, сен зумба билейсің, сен кардио жасайсың, сен силовой тренировка жасайсың деген жоқ. Барлығына бірдей кімге жаттығу болады, кімге болмайды, оның барлығы біз марафонда айтамыз. Ал енді қыздар, жаңадан босанған аналар, мен тек сіздерге арнап тұрмын дәл осы видеоны. Сіздердің ағзаларыңыз жаттығу жасауға дайын болса, яғни мысалы жаттығу барысында сіздің еш жеріңіз ауырмаса, сіздер уже ақырындап кірісе бастайсыздар. Оны қалай анықтайсыздар? Кез келген жаттығуды жасап көріңіздер, ең алдымен жеңіл түрде кардио жаттығуларын жасап көріңіздер. Сол кезде сіздің ағзаңыз ешқандай бір ауырсынуды сезінбесе, өзіңіз эмоционалды тұрғыда, психологиялық тұрғыда дайын болсаңыз, біреулер бар, просто қызығып арықтағысы келеді, біреудің арықтағанын көреді, мотивация алады. Одан кейін 1-2 күн, 3 күн, немесе 1 аптадан кейін уже арықтағысы келмей қалады, яғни арықтауды тоқтап тастайды. Тастап кетеді, былайша айтқанда. Тастап кеткеннің өзі адамға үлкен стресс. Бір істі тастап кетті, оны қайтадан жалғастыру, қайтадан бастау өте қиын болады. Сол үшін тастап кетпес үшін ең алдымен сіздер ағзаңызды, денеңізді үйрену керексіздер. Жаттығу жасауға болмайтын 4 жаттығу бар, ол тек қана жаңадан босанған аналарға арналған. Ол ең алдымен вакуум жаттығуы. Вакуум жаттығуын жалпы іш кетіруге әрине көмектеседі. Өзім де вакуум жаттығумен салбыраған ішімді кетірген болатын. Бірақ қыздар, өкінішке орай вакуум жаттығу барлығына бірдей бола бермейді. Яғни сіз кесір тілігімен босанған болсаңыз, босанғаныңызға 6-8 немесе 10 ай болса, тігісі жақсы болса, еш жеріңіз ауырмаса, онда вакуум жаттығуын жасауға болады. Ал егер де өзіңіз босанған болсаңыз, яғни өзіңіз табиғи тұрғыда босанған болсаңыз, сізге 2 айға дейін строго вакуум жаттығуға болмайды, яғни 40 күнге дейін вакуум жаттығуын жасауға болмайды. Өйткені ағза тазару керек, сізде артық қандар келе бастайды, сол үшін вакуум жаттығу болмайды.
Ал одан кейін 3 айдан кейін ағзаңызда жаңағыдай миома, гастрит, язва, өтте тас, бүйректе тас, жалпы сондай жаңағыдай диагноздар болмаса, вакуум жаттығуын 2-3 айдан кейін ағзаңыз қалыпқа келгеннен кейін уже бастап кетуге болады. Бірінші жаттығу айтылды, енді екінші жаттығу, көп қыз-келіншектер қателесетін жаттығу, ол бізде планка. Планканы да бізде босанғаннан кейін біреулер бастап кетеді. Олай болмайды, өйткені біз жаңадан босандық, біз планкаға 1 минут тұрмақ түгіл, даже 1 секунд тұруға да болмайды. Себебі біздің мынау матка, ішкі органдарымыз әлі қалыпқа келіп үлгермеген. Сол үшін 2-3 айға дейін сізге планка жаттығуын жасауға болмайды. Планка жаттығуы арықтап болғаннан кейін уже кейін қосылатын жаттығу, ол босанғаныңызға бір 6-7 ай өткеннен кейін қосылатын жаттығулардың бірі. Одан кейін үшінші жаттығу қыздар, бұл пресс. Барлық қыз-келіншектер бірден ішін андай пресс жасап, плоский живот қылғысы келеді да. Бірақ өкінішке орай ол пресс көмектеспейді. Пресс ол жаңағыдай, біздің ішіміздің артық май болса, ол бізде висцеральный жыр деп аталады. Яғни, мынау сыртқы қабат, ол бізде жыр болып саналады. Біз бұны тек қана питание арқылы кетіре аламыз. Яғни, тамақтануымызды дұрыстап, уақытылы тамақтанып, уақытылы ұйықтап деген сияқты солай кетіреміз де артық майларды. Ал босанған аналарда пресс жаттығуын мүлдем жасауға болмайды. Тоже ішкі органдарға ол кедергі келтіреді. То есть, кедергі келтіреді емес, ішкі органдарға зиян болып келеді. Сол үшін денсаулық сіз үшін бірінші орында болса, пресс жаттығуын доғарған дұрыс. Ал енді 4-ші жаттығу бізде ол секіру. Білесіздер, көптеген қыз-келіншектер арықтаймын деп скакалкамен секіреді, немесе жай ғана жүгіреді, секіреді, бір орында тұрып прыжкалар жасайды. Мұның барлығы бізде бұл дұрыс емес. Неліктен? Себебі біз жаңадан босандық, біз секіру былай тұрсын әрең жүреміз де қыздар. Секірген кезде ішкі органдарға салмақ түседі және матка төмен түсу қаупі бар. Сол үшін секірмейміз, мүлдем секірмейміз. Және көп қыз-келіншектердің қателесетіндері босанғаннан кейін бірден жүгіреді, көбісі жүгіреді. Бұл жүгіргенге де мен қатты келіспеймін, себебі біз босанғаннан кейін әрең жүреміз, бірақ жүгіргеннің өзінде бізде тез шаршап қаламыз, жаңағыдай ауа жетпей қалады, ептік қаламыз. Оның барлығы біздің ағзамызға, біздің ішкі органдарымызға барлығы бұның зиян. Сол үшін секірмеңіздер, жүгірмеңіздер, планка жасамаңыз, пресс жасамаңыз, бірден вакуум жасамаңыз. Вакуум жаттығуын барлығы бірден жасауға болмайды. Вакуум жаттығуының өзінің арнайы техникасы бар. Дұрыс емес жасап жатырсыз ба, дұрыс жасап жатырсыз ба, оған сіз көз жеткізуіңіз керек. Бізде қыздар арнайы вакуум курсы бар. Вакуум курсқа тіркеліңіздер. Мен сіздерге описанияға тіркелетін номер барлығын қалдырамын. Вакуум курста сіздер вакуумның дұрыс тыныс алу техникасынан бастап, дұрыс жасалу техникасына дейін толық үйренетін боласыздар. Дұрыс емес вакуум жасау, дұрыс емес жасау, бұның барлығы біздің ішкі органдарымызға зиян келтіреді. Яғни, матканың төмен түсіп кетуіне, жалпы айтқанда, көптеген зияндар бар. Сол үшін вакуумды да бет алды жасай беруге болмайды, қыздар. Босанғаннан кейін аналардың барлығына жай ғана кеңес, ол барлықтарыңызға күніне кем дегенде бастапқы кезде 5000 шақтан бастап 10.000 шаққа дейін 3 айға дейін тоқтамай жасаңыздар. Бұл бізде арықтауға өте жақсы көмектеседі. Және бір орында тұрып кардио жаттығуларын да жасай беруге болады. Бірақ барлық кардио жаттығуларды емес. Тек қана ауыр, жалпы айтқанда денсаулыққа зиян келмейтін бір орында тұрып жасалатын жаттығуларды жасай беруге болады. Бірақ мұның барлығын 3 айдан кейін жасап бастауға кеңес беремін сіздерге. Қыздар, арықтағыңыз келсе, шынымен саналы тұрғыда арықтаймын деген бір ниетпен арықтауға қадам бассаңыздар екен. Біреудің арықтағанын көріп, бірден арықтауды бастамаңыздар. Сіз шынымен дайынсыз ба? Сіз бүкіл тапсырмаларды, бүкіл әдемі фигураға келу үшін соған сәйкес әрекет жасау керек. Сол әрекеттердің бәрін жасауға сіз дайынсыз ба? Сіздің мүмкіндігіңіз бар ма? Соған қарай әрекет жасаңыздар. Сіздермен болған мен Айнагүл Жаманбай. Каналға тіркеліңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Каналға тіркелген жандар комментарий жазып кетіңіздер. Бұйырса алдағы уақытта тағы да қызықты, пайдалы видеолармен бөлісетін боламын.